бүгін, құрметті көрермендер, ақпараттық кеңістік әлеміне енуге дайынсыздар ма? Сіздерді жаңа технологиялар туралы танымдық және заманауи бағдарламаны тамашалауға шақырамын. Ақпаратпен бөлісушімен Ернар Тайжан. Ендеше бастайық. Джеймс Робертс есімді британдық өнертапқыш Хеликс деп аталатын велосипедтердің жаңа түрін ұсынды. Қарапайым конструкциядағы біз білетін байктардан өзгешелігі оның арқы дөңгелегі мен алдыңғы дөңгелегі бір бұрылу осінде орналасқан. Бұл өзгешелік велосипед қозғалысының траекториясына ерекшелік береді. Соның арқасында Хеликсте түрлі трюктерді орындауға болады. Әрине, бұл орындаушының ептілігіне де байланысты. Қазіргі уақытта Роберт Шобасы қаражат жинау кезеңінде велосипедтерді сату. 2020 жылдың көктеміне жоспарланып отыр. Бір дананың құны $350 басталады. Қытайлық ірі IT компания Xiaomi өз мүмкіндіктерін қаржы саласында көрмек. Ол үшін компания Mi Credit атты қосымшаны іске қосты. Ол ұзақ мерзімді қағаз рәсімдеуінсіз интернет арқылы несие алуға мүмкіндік береді. Бұл туралы компанияның баспасөз қызметі хабарлады. Қазір қосымшаны Google Play-ден жүктеп алуға болады. Алайда әзірге қызмет Үндістан азаматтары үшін ғана қолжетімді. Бұл үшін қытайлық компания бірқатар жергілікті банктік емес несие ұйымдарымен қаржы компанияларымен келісімге тұрған. Микредиттің алғашқы болып Үндістан таңдауы бекер емес. Олардың пайымдауынша үнді елінің кредит секторы 2023 жылға қарай $1 триллион өсуі ықтимал. Айта кеткен жөн, Xiaomi үшін бұл 2019 жылдың наурызында Mi Pay төлем платформасы іске қосылған сәттен бастап бірінші қаржы саласындағы бағдарламасы. Оның сәтті не сәтсіз болуы алдағы уақытта белгілі болады. Болашақ бүгіннен басталады. Массачусетс технологиялық университеті ғалымдарының жаңа жобасы сән қойлардың арманы десек артық етпейміз. Себебі олар кез келген уақытта ультра күлгін сәуленің арқасында киімнің түсін өзгертуге болатын бағдарлама ойлап шығарды. Фотохамелеон деп аталатын бояу киімнің түсін әп сәтте өзгерте алатын қасиетке ие. Ол үшін арнайы бағдарламамен программаланған бояу ғана қажет. Киімнен бөлек, мамандар бояудың қолдану аясын кеңейтуді жоспарлап отыр. Мысалы, көлікті бояу қызметі. Ең қызығы, түсті ауыстыру процесін бірнеше рет қайталауға болады. Демек, жаңа түс көңіліңізден шықпаса, оны еш алаңдамай өзгерте аласыз. IT News бағдарламасының кезектілігі әзірге осындай.